Опа, міне басталды. Басталды. Все, өшірдім ал. Әлшер жүр ғой, әлшер. Так, ойын полный көрініп тұр ма сендерге, достар? Әдемі көрініп тұрады. Екі шеттегі жазу көрінбейді, болды. Қалғанның бәрі әдемі. Так. Гостилары көрініп тұрған жоқ қой, а? Так, Шахтер неме? Не қашан басталады 16-17-лердің регистрациясы? 16-17-лердің, нәрсе? Жаңа платный турнирдің сол регистрациясы қашан басталады, қашан бітеді, соны айтып. Басталғанда бастала береді ғой. Қазірден бастап тіркеле беріңдер. Қазақстан ұтады деп ойлаймын дейді. Ал кеттік ал. Ассалаумағалейкум барлықтарына. Ал, короче, финал. Проект Шахтер және Қазақстан. Ойынның шарты қазіргі уақытша юнитпен пайдалануға болмайды, қалған барлығы болады. Ал кеттік, таныстырып кетейін. Проект Шахтерда бірінші номерде Айс Кука, екінші номер Али, үшінші номер Елбасы, төртінші номер Чина, бесінші орын Кука. Кетті. Қазақстанда бірінші орын Жасик, екінші орын Дамир, үшінші орын Дәке, төртінші орын Полат, және бесінші орын Прайд. Бесеу... Прайд Өскенбай. Өскенбай ма аты? Походу сондай, тиктокта Прайд Өскенбай деп тұрады. Так, все. 11 минуттан кейін шайқас басталады. Қазақстан немесе проект Шахтер. Кім мықты болады? Екеуі де қаншама кландармен шайқасып финалға жетті. Егер осы КВ-ның повторын көргілерін келсе, ертең YouTube каналға салатын болам. YouTube канал Clash Шахтер. Тіркеліп кетсеңдер болады. Қазақстан страшно дейді. Мына кланды әдемі ашқан екенсің да, проектті оның жүрегін көтеріп алғансыңдар. Чисто турнирға арнап отыр осы кланды. Кім екенін біліп отырсың ба? Иә. Короче, мен айтты, не дейді, Қазақстан страшно дейді. Мен айтты, ден базалар тесік қалады дейді. Бұған айтып түсіндіре алмайсың, әуре болмай ақ қой. Кешегі бой шықты, кас. Салынды ютубқа, ютубтан қарасаңдар бар. Кешегі бой кім? КЗ Клэшерс пен Қазақстан, және проект Шахтер мен Новая Спорт. YouTube каналдан көрсеңдер болады кешегі бойды. Полуфиналды. Кеттік, лайк басып отырамын, жігіттер, 15-ке дейін апартсаң, 15 мың, 20 мыңға дейін апартсаң, турнир басылғанша. Және біздің шейх деген бар. Топты жарам десеңдер, біздің шейхтарға қатарына қосылуға болады. Каспий жоғарыда. Чисто қолдау ретінде ғой, короче. Рахмет трансляцияға дейді. Ас болсын. Жоқ, мен ешкімді бөліп жармаймын, мықты отсын дейді. Көреміз қазір, кім мықты болатынын көреміз. Кәні жас кетінде кім
қай кланға болеть етіп жатсыңдар сендер? Проект Шахтерға ма или Қазақстанға ма? Кімде қолдаушылар көп кәні? Кызы или Шах? Қайсы? Кеше көрмеген едім дейді. Сол көп адам көрмеген, сол үшін ютубқа салып отырмын. Так, Қазақстан бұйырса дейді. Қазақстан дейді. Новый спорт отылып қалғаны ше дейді. Проект Шахтер жеңеді дейді. Кызы дейді. Я что-то кызыны қолдайтындар көп. Кызыны қолдайтындар көп екен. Біздің проект Шахтерді қолдайтындар бар ма кәні? Шах деп жас кетіндеш. Кәні де. Бір гости шықпаса көрінбейді дейді. Кукан шығара тұрамыз Неге онда. кіріп кетті Дискордқа? Кукан шығара тұрайық онда. Ебать. Көрінді ма? Көрінді ма? Ебать. Бля, я құре жоғалай дейм ба? Базар жоғы. Бля, бит қаш кету керек еді. Ай, бля, канал жермейтін нәрсені жересіне. От души. Бля, мынау подарканың өзі қанша? 300 тұрама не? Бля. Походу сонда, 299 дейді. Давайте лайкты басып отырамыз. Подарка жеріп отырамыз. Топ Каспиді жарамыз. 7 минуттан кейін шайқас басталады. Не, айтпақша осы трансляцияны өздерінің гильдияның группаларына, там, осы ойынға қатысы бар достарына жеріп отырыңдаршы. Бля, паталау екен жанағы ше. Жанағын салам мен тиктокқа. Әні, Әлеке дұрыс айтады. Бастысы победа емес, әдемі ойын, достық болсын. Өте дұрыс. Қызық ойын болсын. Жауап берсейші дейді. Қайсысы сен аккаунт? Мен қатысып атқан жоқпын, міне мен аккаунтым. Ратуша 17. Қатысып атқан жоқпын мен, достар. Чисто ведущий отыр мен наяқта. Пятка. Бля, кана картоп чарды сенден. Сәттілік жігіттер дейді. Шах платный қанша теңге болады дейді. Короче, бір клан қатысу 5000. Платный турнир 5000. Бля, жүлде жағы ренжітпейді, достар. Бірінші орын, екінші орын алатын болсаңдар. Так, қанағатқа тіркеліп отырайық. Сундукты алып кетіңдер, достар. Сундук кетіп отыр наяқта. Жоқ. Стрим жабам деген жоқпын. Мен чисто ведущим. Кім жеңсе де, мықты игроктар жеңсін ал. Көрейік. Қазақстанның атынан 5 игрок, проект Шахтердан 5 игрок шығайын деп отыр. 5 минуттан кейін шайқас басталады. Бірінші базаларын тексереді, отметкаларын қояды, сосын шабуылды бастайтын болады бұйырса. Ойынның басталуына 5 минут қалды. Трешкалар аз болады дейді. Бәлі, екі жақта да планировка барлығы өзгерді. Қаншама не болды, шайқас болды наяқта. Трешкалар бола ма, болмай ма, көреміз енді. Болады негізі ше. Екі кланда мықты клан. Екі жақта қол алды батыр, трешка аз болады ол. Ерек Испания дейді. Жоқ. Дружеский бой ғой, турнирдің финалы бұл. 16 клан қатысып атқан турнирдің финалы. Осы екі клан полуфиналды үйтіп жеңіп финалға өтіп отыр.
Давай, ставкаларын тігіп отырыңдар. Мен айттым, мана 14-ке 13 болады, бірақ қай жақ қандай болады білмеймін оны, бірақ чет өзімнің ойым сол. 14-те 13 дейсің бе? 11 болады ау дейді. Қазақстанға 2 піл тіктім дейді. Ей, қой тасыда газель айдайсың, Кинг. Кешегі пілді көрген жоқпын. Міне, піл жаңағы ғой, кана жерген. Натуре піл бар екен ғой. Қазақстан ұтады дейді. Проект победа дейді. Сәттілік. 3 минуттан кейін шайқас басталады. Ал. Давайте. Кімде Clash of Clans чаттар нелері бар? Осы ссылканы жеріп отырайық достарға. Бақаның группасы, Кемалдың, Олжекенің группаларына бәріне жіберіңдер. Телеграм каналға барлықтарына, кімде телеграм каналы бар? Мен де чаттарға жеріп қойын. Так, қандай чаттар бар бізде? Все, кетті чаттарға. Екі жақта премьерінде 15-ке 15 болса, вообще жестко болады да. Ол енді в натуре ерегіс қол, ерегіс 15-ке 15 ойнайтын болса. Финалға келіп, саған, айтпайтын жоқтан. Қайрош дейді, біздің командаға тіркеліп жатыр. Командаға тіркеліп отырыңдар. Сұндықты алып кетіңдер, достар. Рахмет хан подаркаға 0.22 хан. Командаға тіркеліп жатыр жігіттер. Қазақстан кланының несі көп екен де, активі. Қазақстан қолдаушылары көп екен. Келіп кәдімгідей айырып жатыр ғой чатта. Азаматера дейді. Души подаркаларына 1-2 минут қалды енді. 2 минут. 2 минуттан кейін екі команда әдемі ойын көрсету керек бүгін. Роза тігіп жатыр, жаңа піл тігіп жатыр әйтеуір. Полат, Қазақстанның главасы Полат. Мына аяқты кәм, бәсеке олайын, спорласайын да отырғы жігіттер. Спор кеттік дейді, мәшіна. Чо там, не спор отыр на аяқта? Шақ жинет дейді, мәшіна. Қазақстан жинеді дейм дейді. Ке спорласақ дейді, пазар жығы. Не деген палуандар нау. Екі кірсабын тіктім дейді. Равновесие бар ғой дейді. Бар ондай. Енді боғауыз сөзсіз жазамыз жеге. Боғауыз кім жазады, сразу мут беріп отыр бір минутқа. 0.5 пепси кетті ставка дейді. Майдаланбаймыз жеге. Нормально тігіндерсе 2 литровый. Не оно 0.5? Абылай қатты кетіп баратырыз. 5 баламды тігем дейм, Кинг, рахмет. Ал. Басталды. Шайқас басталды. Противник Қазақстан дейді. Қарсы кланның базасына обзор істеп жіберші, Шәке. Жоқ. Ашпаймын ешкімдікін пока. Атака жасаған шейін ешкім базасын ашпаймын. Ят болады. Жоқ, бер жақтан көрінбейді ғой сенікі. Олардың миналары, басқалары. Тек базаның өзі тұрады да. Сөйтіп қарап шығып, сен өз мына жақтағыларды қарасаң көрініп қалады просто. Все, давай, кеттік ал.
Кешегі базаларға ұқсай ма дегенім ғой, кеше ойын болды Жасиктің Қазақстан. базасы. Жасиктің базасы. Мынау кім? Кешегі біздің база емес па тұрған, иә? Вроде солай ау деймін. Тарихи сәт басталды. Тегін турнир болса да, ё-моё, күш сынасқан дұрыс негізі. Жасиктің базасы мынау. Дамирдің базасы. Чё там, Дамирдің базасына не дейсің? Тек мына база негізі көп қойылатын база ғой, басқа база қою керек еді. Жоқ, уже басталып кетті ғой айтпақшы. Ана фаерволмен істеп, может ратушаға түсірсе бар ғой, кетіп қалатын сияқты да, мен өзіме Дәке. ойым ал. Дәкенің базасы. Кеттік тағы да. Полаттың базасы. Ратушаны сәл шетке қойып қойыпты. Ешкімде ешқандай тесігі жоқ. Да, бүкіл базалар таныс негізі ше. Подборда көп кездесетін база. Ал 43 минут кеттік. Кім бірінші? Қай команда бірінші атака жасайды екен? Не болса да Қазақстанға ставка тігем дейді. Екі жақ ничего болып кетті, қадалып атпа әйтеуір. Полат трешка ұрайын деп тұр ғой дейді. Удачи, Жаки. Рахмет, достар. Давайте лайкты аямай басып отырамыз. Сосын, егер достардың қазір стримға келе алмай, осы КВ-ны көргілер келсе, ертең бұйырса YouTube каналға салатын болам. YouTube канал Клаш Шахтер. Әуезов, рахмет. Шохан, рахмет. Так, Ера хан жыртады дейді. Қайсысы хан дейтін ол? Романтиктің жауап романтикке. Кана, білесің ғой? Надо КВ-да жүріп басқа кланға барып турецкий КВ ойнауға. Болады романтик. Уағалейкум ассалам. Акиман, қалайсың? Так. Рахмет, Әуезов. Уезов от души. Все. Ал, қай команда бірінші атака жасайды? Проект Шахтер немесе Қазақстан? Бүгін финал, достар, бізде финал. Қай команда 16 кланды жеңген болады? Қанағат алдыңғы КВ қоспай қойып еді, кланға шақырып алды дейді. Кинг кімді? Қазақстан бастайды, ал. Күтеміз. Нұреке, рахмет подарка. Шахбек, рахмет. Он алтыға көтерілсе кеша тартып алам. 15 конкретно. 15 фул болса әдемі ғой, 16-ға көтеріп кіріп кетсе кланға. Иә. Төртінші время болдым дейді. Базар жақ. Красавчик. 37 емес пе бірінші? Уақытпен ба әлде қалай бұлар тіке баса бере ме екен? 42-37 ма? Уақытпен. Болды ғой. Қазір айтам. Менде таблицасы бар еді бағана. Міне кетті. Бірінші А командасы 37 минутта, яғни қазір 2 минуттан кейін атака жасайды. Келесі 33 минутта. Сосын 29, 25, 21, 17, 13, 09, 5, 1. Солай кетеді. Главный кезек-кезекпен жасап отырса, бүкіл атакасын көріп отыратын боламыз. Көрінбей қалады. Топтағы игроктар ғой. Экран көрінбей қалайын деп тұр.
Жоқ, Полат деген міне. Аха, сол Полат қой. Қазақстан, Игрогы. Топта тұрған. Так, 2 минуттар қалды. Балдарды уже бір андай қобалжу бірдеңе бар сияқты ғой. Міне, короче, жігіттер, сендерге көрсетейін. Міне, Айс Кука екінші орында тұр, топ Қазақстанда. Дамир. Жаңағы Қазақстан Игрогы Дамир 3-те тұр. Сосын, міне, Жасик деген жігіт топ 6-да тұр Қазақстан бойынша. Және Полат 7-ші орында тұр. Клен мықты игроктар қазір қатысайын деп атқан. Так, киллер бар екен Қазақстаннан. Көбінесе бірақ ол турнирде емес. Қазақстан кланы көп екен топта. Біздің Кука екінші орында тұр әзірге. Атака жасап саған енді. Так, кім бар тағы? Дәке бар Қазақстандікі. Және Казак Клэшерс. Қазақстан игроктары көп екен топта тұрған. Жо, топта емес, мен куб қуатқан жоқ мен. Оппа, 5500-де ма, 400-де жүрген шығар мен. Так, бастады ғой. Прайд Өскенбайдың бірінші атакасы. Кімге жасап отыр? Так, Кукаға. Оппа, кетті. Дракондар, микс дракондармен. Ратушаны алып тастағысы келіп отыр, чемпионкамен. Чемпионкада скорс сияқты ғой да, или файрлы неме екен, дальныйдан ататын. Қате сияқты бар ғой. Копьемен сапаги. Жоқ, алып кетті. Главный Ратушаны алып тастады. Королева кетті, стреласы кетті. Және дракондар қаяқтан. Үрлейтін, үрлейтінге тимей қалды. Қисық кет қалды. Кетті, дракондар кетті. Кетіп қалды королева, тупо. Королева кетіп қалды. Чистильщиктер алынбай қалды аяқта. КК-да супер дракон атып шықты. Және КК-дан еттилар атып шықты. Қарсыластан Мороз защитада. Бля, маскара кетіп атыр. Походу атака дуышқа қатылған сияқты. Так, ортадағы защита өлді сірә. Чемпионканы алып тастады. Ё-моё, маяқта барлығы осы жақтаға алып қойып тұр енді. Король прожатиясы кетті. Тесілчіктің пайдасы қатты дейіп атыр ғой. Еще маяқта огнепушка бар ғой. Екі огнепушка атып атыр маяқта. Екі воздушный оборона тағы тұры еще. Еще чистильщик бар маяқта. Антидракон ба мынау база сонда? Жоқ, просто база кетеді негізі бұл Мексикада, просто қате жіберді да, чистильщикті өлтіре алмай қалды бұл жерде. Солай болып тұр енді. Хранитель қалды, 87%. Душка болды. Қазақстан бір атака, 2 жұлдыз. Так, енді 34-ші минутта Шахтердің балдары атака жасайды ғой да? 33 или 34. Жасай береді ғой енді. Кезек жасаса ол главное ше. Так, проекттен қайсы игрок бірінші жасайтын сияқты? Кім жасайды деп ойлайсыңдар проект Шахтердан? Ареке экран көрінбей қалады. Кейін қазір осыдан кейін. Осыны бітіріп алайық турнирді. Кукама дейді. Елбасы дейді. Бәрі Кука. Елбасы дейді, Кука дейді. Қайсы шыдамсыз сол бірінші жасайды қазір.
Чина дейді. Көрейік, базаларын әлі қарап отыр. Походу базаларын әлі қарап отыр. Метка, ешқандай метка жоқ әлі. Давайте, достар, лайкты басып тіркеліп отырамыз. Бұйырса платный турнир болады. Призовой фонд примерно қанша 150 или 140 мың болады ше. Бұйырса сондай тема болады. Кука бірінші атака жасады. Ал кеттік. Проект Шахтер Кука Прайдқа атака жасайын деп жатыр. Кетті. Тура осындай тактика. Дракондар. Және Чемпионканы ортаға кіргізеді, походу бар ғой, кланның қасына дейін апару керек, план бойынша. Чемпионкада электросапоги және ярыс. Басылды я ярыс? Иә, әдемі. Ух ты. Огнепушканы біреуін алып тастайын деп жатыр. Крепіс клан шықты. Ай-яй-яй, қайтарып алады ау енді. Жоқ, әдемі. Әдемі істеп кетті. Сасқалақтаған жоқ, главное. Все, красавчик. 15%. Уақыт кетіп жатыр, ертерек тастау керек, қолдан келгенше. Так, сапоги базар жоқ, әдемі. Кестельчик кетті. Алып кетті, ратушаға кетті. Так, кланға етелер салып алған, етелер барып, геройды өлтіре алмайды екен ол. Геройды өлтірмесе де ратушаны жақсы алып кетті. Все, ортаны әдемі тазалап кетші, стильчик, не, етелер. Монолит жейдау қазір. Канада, сөйлей бер, комментируй. База бар ғой, негіз двушка, менің өзімнің ойым ол. Дракондар қырылып қалды, наяқта қазір воздушный оборона қыртсайды драктарды. И хранитель тоже ерте кетіп қалады. Так, 3 жұлдызға ұқсай ма ол атака? Все, шансы жоқ, потому что орта ашылғанмен шетте оружиелер қалып қойды. Наяқта нау бар әлі, нау бар ататын. Воздушный оборона қыртсайды бәрі. Ай-ай-ай. Королева бар ғой дейді. Королева бар негізі, бір жағына. 49 секунд қал, 49 секунд ол нақты жете ма, ол белгісіз тағы. Сол. Рахмет жігіттерге подарка атып атқан. Так. 2 дракон қалды наяқта. Королева ортта дракондарды өлтірді. Стенасын тұратын кезде ортада не қалып қояды бәрібірде. Процент жағынан өскен байдан асып кетеді. Макайым. На соплях. Проценттерді айтпа қана. Тыш. Проценттерді айтпаймыз. Двушка болды. Екі жақта 2 жұлдыздан алды. Процентті айтпаймыз. Хит болып отыр ғой, өмірзақ қайтып. Хит болу үшін стрим ашқан адамға қолдан келгенше көмек беру керексіңдер, ол лайк басып стримді кемі 1 сағат 2 сағаттан отырып. Короче, осы клашты жару керек қой бізге максимально. Бар ой, сол ой. Енді Қазақстан игроктар атака жасау керек та? Аха. Енді Қазақстан игроктар атака жасайды. Қана сөзін ауыр кетті дейді. Қандай сөз, Мирас? Беш штук лайк бастың. Базар жоқ, рахмет. Соны өзіне рахмет. Жоқ, лайк көп жиналса, стримға адамда көп кіреді, бір жағынан рекке де әдемі шығады. Ал бәрі рекке шыққаннан кейін, біреулер қызығып ойнайды сондай ғой. Өзі мен трансляциямды, мен видеомды көрген адамдар білет, қайтып ойынға келген. Ұзақ уақыттан таса кеткенен. Опа, кеттік. Полат кетті. Көптің күткен атакасы. Кетті, ратуша 17. Фуловый ратуша 17-ге атака кетті. Микс қандай? Микс супер ведьма. Ал топтан шықпайтын игрок атака жасап отыр Полат. Қазақстан кланы
барлығы расчетпен көрейік, ал қалай кетеді екен атака. Полаттан 3 жұлдыз күтеміз ба бүгін? Башына колдунга кетіп қалды. Өкінішке орай. Фаербол ойдағыдай кетпеді. Қате. Қаму аста көтересіңдер, қайтадан келесіңдер, көп отырып қалған кезде экран бұлдырлап кетеді сондай. Күтеміз. Импровизация болуы мүмкін, әлі әскері толық жойылған жоқ. Әлі де шанс бар. Мұнаймандар достар. Ай, Ратуша ханды шет қазір. Ратуша хан шеніп тұрмайды. ТКК-ден әскер шығады ғой жақындаған кезде. Драконмен голем шықты. Так, чемпионка кетті төменнен. Чемпионка Ратушаны алып кету керек осы кезде. Негізі бар ғой, валкаларды қате тастады, валкаларды очисткаға жіберу керек еді процентке. Валка стенан жарылмай тупо өліп қалды бұл жерде барды. Главное однушка емес наяқта. Главное однушка емес. Так, двушка. Өкінішке орай двушка, достар. Финал басталды. Осы жеңген адам жеңімпаз болып кетеді осы турнирді. Келесі проект Шахтер. Так. Ай, Қазақстанға жанкүйер болып атқан адамдар. Мұнаймандар, әлі де дым шешілмейді әзірге. Кім біледі қазір қалай атака болатын. Дамир жейді дейді. Қана сөйлеп отыр. Сен әдемі сөйлеп отыр деп отыр. Даусым сыңсымды дейді. Жоқ. Бұл қазір 12-ге дейінгі дауыс қой, 12-ден кейін бұл ерекше естіледі тағы да. 12-ден кейін қыздар кіріп кету ықтималдылығы бар. YouTube бұйырса ертең шығады осы. Кешегі бойда айтпақшы YouTube'қа салдым мен. Қызы Clashers пен Қазақстан, проект Шахтер мен Новая Спорт көркетсеңдер болады. Чина. Шоумен Чина. Составты айтсай. Кеше қандай состав осы микстің аты қандай еді? Хок. Так, қалай еді Хок? Кім біледі, достар, мынау микстің аты қалай? Ұмыт қалдым, бір нәрсе Хогы бар. Хок болғанда да басқаша естіледі бір. Қайгер деп па? Кеше бірдеңе деп айтты осы миксті. Хок Райдер. Твинк Хок па или? Твинк Райдер или Твинк Хок Райдер или Твинк Хок? Действительно ойы бар. Ледяной голем кетті. Ескі микс. Кезінде біраз баланың не қуған миксі о топқа шыққан. Чина, микс тапқыш Чина. Ратуша. Әдемі. Әдемі етіп қалды. Так. Арғарай кетті. Хок Райдері кетті. Или Твинк Хок па қалай? В общем, кабанчиктер кетті. Қазақша айта берекші. Қазақша деген. Супер қабандар деп па? Супер кабанчиктер. Так, кәні.
Ал кетті. 3 жұлдыз кете ма екен? Жас кетіңдерші достар. Қиын Трошка болады бар ау ма үш мына жұлдызға. жақта? Өте ауыр микс мынау негізі. Астыңғы жақта геройлар қалып қойды ғой. Анау Монолиттің мынау қасында. анау мынау адам жасай алмайтын микс мынау. Кетті. Мороз кетті. Так, монолитті сындырады. Монолит кетті. Енді адский бар, геройлар бар астында. Кәнекей. Двушка на жақта. Железная двушка. Ай, ойлағандай болмады ау осы атака, негізі жақсы басталған басы. Бірақ әдем атака. Әдем атака. 12 супер кабан, жай кабан 12 штук. И біраз не істеді ғой кәдімгідей. Интрига кетті онау. Не. Мынау әскер. Состав. Енді екі жақта 3-тен атака қалды. Менің ставкам құлады уже. Мен ана 14-ке 13 деп едім, екі жақта. Екі жақта 2 атакадан 4 жұлдыз. Сложный режим болмағанда алатын едім дейді. Шахтер процентпен ұтады ау тағы дейді. Күліп атыры. Я чемпті тез алып тастады. Финал. Енді Қазақстан? Бұйырса Қазақстан атакасын күтуіміз керек. Кеттік Қазақстан атакасын күтейік. Финал. Бұйырса осы уже финал. Жеңген адам топ 1-ді алады, жеңімпаз атанады. Проект Шахтер немесе Қазақстан. Бұйырса осыдан кейін платный турнир болады. Если регистрацияға дайындалып жазып кетсеңдер болады. Приз қандай дейді? Приз ешқандай әзірге. Жай чисто мықты клан атын алып кетеді. Бұйырса платный турнир жасаймыз ба деп отырық. 150 мың призовой фонд. Қатысып кетсеңдер болады. Бір клан, 5 игрок. Қатысу 5000 теңге. Алда уақытта наборды ашамыз. Мирас болады. Негізі екі жақта 2 атака 4 жұлдыздан ол әлі алда. Жеке қызы ерекені. Кәз шамалдан кейін кәз. Қазақстан чатында неше түрлі боғауыз сөздер кетіп жатқан шығар дейді. Жоқ, ондай емес қой. Ай, ойпырмой дейді. Болмай қалды ғой, но ойпырмой деп отқан шығар. Қап әттеген ай деп па? Ойпырмой деп. Турнир, 17-лер ғана. Ратуша 17-лер. Және... Дәке. Дәке кетті Қазақстан. Проект Шахтер Чинаға атака жасап жатыр. Ал дракондармен тағы да. Ал тамашалаймыз. 15 дракон. 15 дракон. Ал қалай болады екен қазір. Ай, ойлағандай бармады. Бір невидимка тек кетіп қалды. Так, ары қарай неге КК-ға кетіп қалады ау? Монолит талып сатып главное. Чуть-чуть қал. Ол жеке, рахмет. Алып сады ма? Кесепчикті алып тастады, әдемі. Алды. Кесепчик әдемі кетіп қалды. Королева өліп қалды. Так, дирижабль кетті дракондармен.
кетті. Шариктермен алып тастап жатыр ратушаны. Ай, дракондар Так, бұл атака шырылдап тоже жатыр. двушка сияқты. Міне мынау бірінші уровень болса да, огнепушка. Жаман урон алады екен негізі. Атқан кезде оғы просто бұның андай шашырап тиеді, сол жер жаман. Радиусы да жептәуір. Дракон Адская екіге башня бөлініп еще цел біреу. Дракондар екіге бөлініп кетті. Бір жақта бір дракон, бір король, қалғаны жоғарыда. Чемпионканы можно адскаяға жіберу керек еді, астына жақта бір өзі тұр ғой, қыпсы аз қалды соның негізі. Қарсы. Жаман жеп отыр қыпысын дракон. Еба. Миналарды қара. Трешка болу мүмкін ба? Примерно 90 или 91% шығады сияқты. Ну башня полный хлушниц, өзі нормальный урон алып отыр. 2 жұлдыз. Қазақстан кланы тағы да 2 жұлдыз алды. КВ бітуіне 17 минут қалды. Жігіттер асығындар. Әлі проект Шахтерда 3 атака, Қазақстанда 2 атака бар. Так, королева мен чемпионканы арғы қате өлтіріп алды ғой негізі. Нече болады ондай. Сасқалақтайды бір жағынан әскер ойдағыда кетпейді. Соның барлығынан. Оңай емес. Главное, бір жұлдыз емес. Енді кім жасайды екен проекттен? Маған Аблайдың атакасы қызық болып отыр, шоу көрсететін сияқты Аблай. Так, астынан бастап жатыр, иә. Аблайдікі, Әлекенікі, Кукан атакасы қалды енді. Ал тамашалаймыз, лайкты басып отырамыз. Тіркелмеген адамдар тіркеліп отырыңдар. Стрим Clash of Clans'тан 2 күнде или бір күн сайын болады. Кетті, Әлеке кетті. Кетті, Әлеке тоже дракондармен микс. Осы жерде смакана? Так, хит болып отқан дракондар. Еще хит болып отқан сапаги де. Негізі әлішке инвиз керек емес ау деймін де, кәм 3 оружиеге бір инвиз тастады ғой. Кетші? Байқымай қалдым. Саусақтар дірілік кетті ма? Опа, инвизді аямайды, бізде инвиз көп. Ана, нені өлтіріп алды ғой, питомецті. Все. Соның өзінде 22% жаман емес. Енді королева. Чесельчик кетті. Бір чесельчик қана кетті. Біреу қалып қойды. Астың жақтан кірейін отқан сияқты ғой. Бәсі. Кетті. 12-ші уровень дракондар кетіп жатыр. Бірақ мынау қате сияқты болды. Менің өзімнің ойымша бар ғой. Ана чесельчика против ататты мынаған. Так, көрейік. Ратуша алына ма? Ратуша алынбаса, минус атака болады. Алынды. Етидің андай мештары тупо қырылып қалды ортада. Бірақ нормаль. Бір огнепушканы алып тастаса, және алынды осы база. Олжеке, рахмет подаркана. Олжеке. Есеп 6-ға 3-тен 6 жұлдыз, короче. От души кім жіберді подарок? Олжеке жер батыр, мәке жер батыр. Алында осы база. Әжептәуір дракондар бар. Воздушный бомбалар бар ғой әлі. Көрейік қазір. Воздушка бар айтпақшы аяқта. Еба, красавчик әліш. Астыда айтпақшы аяқ. Уақыт жетті ме, бірақ? Аяқта нау бар ғой. Уақыт жетпейді ау.
төменде зданиялар бар ана әлі. герой көтеретіннің хпсы жоқ, хпсы көп та, просто қазір уақыт соған тіреліп қалмаса болады. И черный эликсирдікі бар сосын. Черный эликсир біраз уақыт алады тоже. Ұшып барам дегенше наяққа жетем Ну, уақыт. 98%. 15 секунд қалды. Дракондар тез ұшып барса алады негізі. 10 секунд. Ай, үлгірмейді ау. Салам алейкум, 98 или 99. 98%-мен ойын бітті ғой. Қап. Расчет болмай қалды наяқта. 98%. Так. 2 жылдыз. Нормально. Есеп тен-да-тен, 6-да-6. Бәле, масқара болатыр енау, масқара болатыр. Ал, кеттік ал. Есеп тен-да-тен, ешқандай фавориттар жоқ. Кім жинет деп ойлайсыңдар кәні айтыңдаршы. Әлі 2-2 атакалар бар. Шах, проект шахтер болса шах деп жаз кетіндер. Қазақстан болса кызы деп кетіндер, ал кеттік. Финал ғой, финал ата. Финал. Оп. Кетті, Жасик. Қандай? Шөп микс, е? Десант қой, десант. Шөп жоқ қой наяқта. Маугли мен атака жасайды. Супер варвар еще. Шах дейді. Кімнің қасына түсірет шақты, Чевирателдің қасына түсірет, походу. Мықтысы женсін алып, құриға. Шамал созду керек еді. Десантпен, е? Так, уақытты қазір десант өрлап кетеді, Мороз. Десант болмай қалды ау. Қатырып сауатыр наяқта. Так, бір инвиз қалды. Бір инвиз ол жетпейді ол, явно. Расчет болмай қалды, походу. Бля, анау ратушада масқара атады деме. Бұның ядының өзі жосты да негізі. Ал, кеттік, көрейік ал. Ортаға кірсе жақсы болар ек негізі. Қолдан келгенше чемпионканы ратушаға алып қою керек қой септеп. Шах бекіш. Мен адамым ғой ата. Ал, көрейік, қалай болады екен. Принц защитадағы принц тапсады, жоғарыдан чемпионка. Италияда қазір геройға қарай барады. Бастады ратуша түкіруді. Осы жерде ратушаға кіркету керек қазір. Ратушаны қазір королева өз алып беретін сияқты. Кетті. Королевам прожекция Ратуша кетті. Ай, трешка ау осы. 3 жылдыз сияқты. 1 минут уақыты бар. Мына жақта қазір чемпионка бар геройдан. Бүкіл геройлардың прожекциясы. Кетші двушка ма не? Ортада не бар ғой? Ортада тұрып қалып что-то. Бүкіл әскер тұрып қалды ортада, е? Королеваны өлтіріп тастайды, но Феникспен кішкене қазір геройға алаңдап қалады да бұл жерде. Бір супер варвар бар. Бәрі оны Мортираға барған кезде астынан жіберу керек қой, варварды, военный лагерь. Хорош. Кішкене процентке ойнайды енді. Феникспен бәрі, короче, чемпионкаға алаңдайды. Көтер түсті. Ну, примерно сол 90% қой. Кәні. Хорош, 90% ал. 90% болды. Так. 9 минут қалып бітуге. Да, что-то кеше ойлаған едік, тотал бола ма деп. Базалар. Мана біреу жазып еді, 10-ға 11-де, походу ойын сондай болады сияқты. Көру керек сол, қалай болады екен. Қызық болып жатыр наяқта. 16 дракон дейді, абылай.
Сразу ма? По-крупному? Бәрібір абылайға 16 драконмен шығамын деді ғой. Шүкір Аллаға, шүкір. 10 адам Кетті жігіттер, лайк басып отырамыз қолдан келгенше. Ема 30к лайк болып тұр ма бізде базар жоқ. Давайте тіркеліп отырайық достар. Clash of Clans стрим сағынсаңдар күнде осы аккаунтта стрим болып тұрады бізде. Ема Абылай осы жерде трешка алмасам білмеймін енді. 108 адам қарап отыр саған. Кана екеумізбен 110 адам. Чо там? Андай сырттан қарап отқандар бар ғой, тағы приватпен. Приватпен қарайтындар бар, сығалап қарайтындар бар. Ема кетті анау. Ратуша алынбай қалды. Бәлә, фатальный қате кетті ма? Ауыр мынау. Ратуша жейді қазір хапаны. Ема. Ана Абылай айтып еді негізі, мен қазір шаямын деп айтқанын орындады, красавчик. Бір жұлдызға қадалып жүрмесін. Дейм жұрттың алдында дейді. Ема. Қарғады. Чемпионкада кетіп қалды аяқта, я? Чемпионканы ертерек тастап жіберді ғой. Ема. Потолок атака болды. Бұл енді Қазақстан кланына мүмкіндік болып тұр ғой. Я, жесткий мүмкіндік болып тұр. Ай, бір жылдыз. Қазақстан победа құтты болсын дейді. Ема, Қазақстан явно шаймай ма, осылай көреміз қазір енді. Егер Қазақстан бір жылдызға шаятын болса, тоже тең болады қазір. Опа, не істедім мен? Так, соңғы атака Дамирдікі. Дамирдің атакасы. Если трех алатын болса, возможно, шанс вообще кімдерде? Шанс болмайды вообще. Кетті. Бұл жақта да дракон. 15 дракон, е? 15 дракон. 8 инвиз. 9 ба? 9 инвиз ғой да? 9. Аямайды инвиздің аяқта. Все, мына атака трехқа уже. Менің өзімнің ойым. Масқара отыр енді аяқта. Кім финалды жеңет? Кім топ-1 болатын аяқта? 3 инвиз бар әлі. Ақырын бір 4 секунд сайын жер отса. Не істеді? Сондай ғой. Сапаги алып деді ғой. Шыда. Ема 19% алып. 2 минут уақыт қалды, енді уақыт есептеп әдем атака жасаса. Ал, Қазақстан алды ғой дейді. Қазақстан дейді. Қызы победа құтты болсын дейді. Дамир дейді. Базар жоқ. Трешка кетті. Ал, наяқта королеван прожатяса. Алып сәдеп, чесілчікті. Бір чесілчікті немен чемпионкамен алды, екіншісін королеваның стреласымен алды. Я, осы 3 жылдызға кететін болса, шанс жоқ деген сөз. Все, защитада тек Тиратель қалды, ана пушка қалды, болды, басқа воздушный оборона сыра болды, тек біреуіне атады ғой. Нау бар. Ема, анау дракондар алып кете алмаса білмейме, алып кету керек мына дракондар. Воздушка. Ема, алып кетті, 3 жылдыз наяқта. Бля, біздің проект шахтер ма? Екінші орын. Екінің өзі нормально. Екінің өзі күш қой. Екінің өзі күш болып тұр, короче. Қазақстан кланы мықты клан болып шықты. 16 кланнан Қазақстан бірінші орынды алды. Егер бізде бір жұлдыз алмай не істемегенде
мүмкін теңде тең болар ма еді. Ал соңғы атаканы көрейік. Ал кетті. Кука кетті. Жаңағы 5 баласын тігетін жігіттер қайда екен? Балаңды детдомға өткіз енді. Болмай қалды. Ал Куканың атакасын күтейік. Бага рахмет, Мәке рахмет. Не істейміз анау? Жігіттерді кланнан лақтырамыз аяқтан шабамыз. Жігіттер кірсабындарын құтты болсын. 4 шампун, 2 кірсабын. Еркебұлан дейді, рахмет Еркебұлан подаркана. Жапар айтады ол кірсабынды әкел дейді, қайтсы. Көрек қазір. Осы атака 3 жұлдыз болса, базар жоқ. Жігіттерге де респект болады. Кетті. Еркебұлан. Базар жоқ. Ал кеттік. Ратуша алына ма наяқта? Ратуша қазір алынады етейдің несіне. Ратуша, иә. Учениктарына ма? Итята ма, итята. Қазақстан деп қолдаған жігіттерге рахмет дейді Еркебұлан. Трёха. Не болса да мықты ойын. Трешка болу қиынау, ортада тек не бар, Титанида монолит сынды адская бар, ортада тек воздушный оборондар бар. Воздушка бар. Так, 2 строитель восстановление жасауға өте. Так, қалай болады екен ал қазір. Трешка ауырлау болады. Принцында берілмейін дейді ғой, 2 рет тұрып, 2 рет жатып. Ал кеттік. Бір воздушка ғана наяқта адскиймен. Так, воздушканың қасында, воздушный оборонның қасында артында не бар? Лук бар, қазір тройный атады. Лук бар, трешкаға өте қиын. Мықты база корольді уақытсыз қалып тұр бұл жерде. Осы жерден чемпионкаға астымен кірген дұрыс пе еді осындай базаларды алып. База Треха кетті, потому что королеваны не салып тастайды ангелмен. Уақыт жете ме оған? 19 секунд қалды. Уақыт бар екен айтпақшы. Так, воздушка кетті. Енді 5 секунд. Скелеттер, все, 99%. Ай, бля. Болмай қалды. 99-дан 2 атака бізде 99 болды. Қап. Ешкім ойлаған жоқ. Қайта бастаймыз дейші. Ұмыт қалындар деймі. 37 секунд. Нормально, красавчик, Қазақстан кланы құтты болсын. Ешкім білген жоқ мынандай счет болатын. Мынандай счетты вообще ешкімнен көрген жоқ. 9-да 11 деген. Вот это нағыз матч. Абылайды тәпішкемен ұрып жүрмендер жоқ тиіспейміз. Басынан сипап жай кланнан шығарып жіберетініміз бар енді. Абылай, если че, Адайкингқа кел. Қабылдап оламын дейсің ғой. Жоқ, бізге де керек емес. Душка жауап берді, Арнуха керек емес бізге де. Әзіл, оның барлығы әзіл. Достық ойын. Красавчик Қазақстан жігіттер. кланы жеңді. Шынды шайқас болды. Өзіміздің арамызда болады ондай.